Міне. Не болып жатыр ғой? Қайда кетті? Қалай кетті анау? Ана терезеде. Всем привет, достар, сіздермен бірге Көзайым и Сәлем, сәлем, достар. Және Көзайымның папасы. Папасы. Ал біз қазір Мертвый рельстің жалғасын ойнайтын боламыз. Жалғастырамыз ба? Иә. Қазір Қаяқты мындағы керек те, бірінші соңғы ма, біріншісі маған керек. Қазір екі Салмай- А, Агу. Достар, кіре алмайды. Олай деп тұр, достар. Мхм. Екі адам, бізге ешкім кіре алмайды, өйткені екіде екі болып тұрмыз. Ал кеттік, не басталды бер. Достар, жай видеоны қарап отырмай, видеоны тоқтатып, лайк басып, комментарийға жазып, тіркеліп кетіңіздер. Не отырсың ау? Давай, сен банда, мен ой, уголь ала бер, а мен бандаж аламын. Менікі ұстамай жатыр. Сен қайда тұрсың? Міне тұрсың ғой. Так. Менікі Углға кірмей кел. Жатыр әлі. Так, көзім бар екен. О, кірді. Ойбай, менікі ағылшынша жазылып қалды. Ладно, ештеңе етпейді. Ағылшынша жазылып қалды. Так. Так. Екеуміз бірге сөйледік қой, так деп. Мен көмір аламын барып, иә? Мхм. Көмір. Ой, Купить, Опа. собрать. Қалай өзі? Мына жерге қоямыз ғой, иә? Үш көмір алып көрші, бағанағыдай тоқтап қалмайық ана жаққа. Үш көмір. Иә, үш көмір алып көр. Үш көмір шықпай тұр ғой, мен екі көмір ғана алып тұрмын. Ей, ананы басасың, содан кейін қайтадан үш көмір шығады ғой. Е, бассаң да шықпай тұр. А, өзгеріп кеткен. Значит. Ол үшін бізге жаңағы вампирларды, зомбиларды жағу керек. Мхм. Мен бандаж алдым. Газет алдың ба? Мен газет алып жатырмын. Папама бандаж. Қазір. Артыңда кетіп барады. Көмір салып тастайын, иә? Так. Ма. Тастадым міне. Ой, Жарты бар. Ма. Міне тұр. Рахмет, келді. Так. Мен газет қоя берейін. Бірінші біреуін салып алайын, содан кейін екіншісін. Так, мына жерде не алуға болады екен? Басқа. Так. Револьверлер қанша тұрады екен? Папа, біреу алынбай қалды. Газеттің Алынбай біреу. қалды. Иә. Мусор. Екіншісі алынып тұр. Бізге терезелерді қоршап тастау керек қой, бағана кіріп кетті ғой, көрдің бе? Қалай кіріп кетті? Қанша тұрады екен? 30 ақша тұрады. Бізге ол үшін көп бір чипр алу керек қой, екі чипр ма сондай. Ақша көп болған. Жинау керек ол үшін, иә? Мхм. Ана чипрлар 80 теңгеге тұрады ғой негізі. Кішкене көп ақша тұрады екен, иә? Біз бұрын сол кезде ойнаған кезде күштілеп тұрып базан қоршағанбыз сол чипрмен. Бір күн тосайық, а? Иә. Жүр, ана жақта үй бар ма, көріп келейік. Қай жақта? Мына жақта. Жоқ, ол. Болмайды ғой. Бірінші базада болмайды ештеңке. Ал жақты қара көрейік. Мен ана жақта айналамын, сен ана жақты көре бер. Былай айналамын, иә, онда? Мен де былай айналамын, сен былай айнал. Жүгірсейші. Жоқ, оны басып тұрмай ақ қоюға болады. Өзі жүгіре береді. Жоқ екен ештеңе, тап-таза екен. Бұл жақ тазалаған ау деймін, база жақ тазалайды ау деймін. Папа, мына жақты байқа, мына жақтан неме скелеттер шығып қалмасын. Алдындағыдай ма? Мхм. Ол үшінші базада ғой. Үшінші базада шығады ау деймін, иә? Қайда шығып кеттің? Е, не қылып тұрсың, ей? Оны өлтіріп тастауға Сағатты болады көре ғой. аласыз ба, сағатты? Қалай? Неше болды екен? Білмеймін. Ойбай, папа, мына жерде кім тұрушы еді ғой? Мына жерде былай атып тұратын. Сонда мына жерге тұрып аламын. Менде де. О, мен де екінші жағына тұрып аламын. Келе алмайды сонда, иә? Ей, ассалаумағалейкум. Енді қайтып шығамыз мына жерге? Шыға алмаймыз. Сен құлап кеттің жерге. Сағатты көріп келші онда. Сағатты Неше болды? мен кішкентай балапан сияқты жүрмін ғой. Өйткені сен биікте тұрсың. Папа, отымыз өшіп қалмасын. Бірінші уголь салмай тұра тұру керек еді. Өшпейді ол. А, біз жүрмейміз ғой бәрібір. Сағат 8 болыпты қазір, уже түн батады. Бір сағат қалды, иә? Иә. 9 и все, түн батады. Ды-ды-ды-дын. Осы жерде Ды-ды-ды-дын тұра тұрамыз ба? болады. Мен шыға алмай қалдым. Терезеден шығарсам. Мен онда қай жағына шығайын? Осы жерде тұра тұрайық. А, сен төбеге шығып кеттің ба? А. Ойбай, шыға Түн алмай. батты. Қазір қызық болады. Папа, вервольфтар келіп мынаның үстіне шығып алады ғой, білесің ба? Вервольфтар ма? Иә. А, айтпақшы, Онда- достар, мен скинімді бағалап кетіңіздер. Иә. Міне, қараңыздар. Күшті, иә? Не, арт жағы. Күшті ғой. Маған ұнады, өзім сөйтіп жасадым. Міне, қараңыздар. Мынандай кезде қараңыздар, достар. Әне, айға қарашы. Осындай кезде вервольфтар келеді. Жүр, енді үстіге шығып. Е, папа, мына бері кел. Бағанағы жерге шығып алайық, мына жерге. Мына жерге. Ағашқа, ағашқа. Маған көрініп тұр. Мен жаққа келсей. О, дұрыс түстің. Анан қараңыздар, зомбилар жүр. Зомбилар бір жерге, осы жерге келе алмайды, өйткені шыға алмайды ғой зомбилар. Анан қараңыздар, ана айдалада зомбилар жүрген сияқты. Қай жақта? Мен алдыңа қарашы. Әне, міне. Аспаннан түседі ғой. Иә, аспаннан да түседі. Аспаннан атып тұр. Аспаннан уже көріп қояды мынау деймін, иә? Кімдер ана солдаттар? Әне, көрдіңіз ба? Көрдің ба? Әне, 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 бер. Қара, алдыңа қарашы, артқа. Әне, бер, Мына кім жерге жүр? түседі. Көз жаныға неме болып уже, иә? Келе жатыр, келе жатыр. Маған қаласа қалай көрініп тұр? Жынды көрініп тұр маған, көрдің ба? Көзде жанып келеді. Новый обновление шығыпты, иә? Күшті қозғалады еще. Бірінші ұйықтап жатады, содан кейін кішкене жақындаған кезде уже Қозғалады, иә. Иә. Оян кетеді ғой ұйқысынан. Ойланып, ұйқысынан істеп тұрады да, и все, оян кетеді. Маған қарашы. Көрінбей тұрмын ба мен? Атым ғана көрініп тұр ма? Атың ғана. Сенікі де ғой. Ал, Мен сен неге келмей көріп тұр? Білмеймін, бізді көріп тұрған жоқ ау деймін. Барып көрейік па? Барып алып келейін ба? Әке, мен Өліп қалған барам. екен ғой. О, мынау. Мынау жынды ма? Мынау жынды екен ғой. Итеріп жіберейікші. Итерілмейді, прикинь. Қара, өтіп кетесің. Аха. Себебі вообще не келген жоқ. Міне, зомбилар келіпті ғой. А? Зомбилар Бар ма кел. екен? Иә, міне, бар ғой, жатыр ғой. Ал, жағайық енді. Өзім жинай салам. Папаның қарасай, мынау қалай жатыр. Мына қарасай. Жынды жатыр ғой. Өзім сала салам. Өзі саласың. Кеттік онда, алып. Үш зомби алдым. Тағы жоқ екен осы қала осы. Ой. Ой. Ал. Қазір. Салайын. О, нормально от болды ма? Нормально, пойдет. Айда. Жолатадан бері алып кетті, достар. Қойын енді. Достар, мен мені қарасana білірмін ғой. Қойын енді басын. Келесі саған келген кезде тағы бір тоқтайық, иә? Тоқтайын ба ана? Достар, жоқ, тоқтама уже. Вервольф келетін күн басталды ма, неме болды? Жоқ. А, жоқ, просто от әлеміне келді. Папа, бармай ақ қоямыз. Неге? Білесің ба ана үйді, білесің ба? Ана өлген адамдарды бірдеңе істейді ғой сол үйде. Шіркеу ғой, шіркеулер. Анан қара, үй зомби тұр. Оятып алмайық. Ма, тез өлтіріп тастадық қой. Мынаны көрейік қанша. О, Мен алып көрейінші, мен. Кәне. Ананы ала алмайсың ғой. Ала алмаймыз ба? Мә. Алуға болатын шығар. Е, е, ой, 500 ақша тұрады екен. Алып алайық енді. Ала алмаймыз ба? А-а, Оны алу үшін не істеу керек? оны алу үшін ақша жинау керек. А, Алып алайық. магазинге салынбай ма? Салынбайды екен. Былай алып келе салайық та. Алынбайды ол. Кәне? Алынбайды. Басқа түгі жоқ қой. Мынаны қарасай, папа. Папа, А, мынаны қарасай. Алып кеттің ба? Алынбайды. Алынбайды екен. Былай кеп Жоғалып тұрады екен. кетеді, иә. А, удалить басып едім, мына жақта пайда болды ғой. Мынау не? Зомбидің қаны ма? Е, кеттік. О, папа, мен зомбидің қанын ішіп қойдым. Уақыт өтпек. Папа, мен зомбидің қанын ішіп қойғансың ғой. Байқамай. Шөптер де өзгеріп кеткен сияқты. Иә? Алмазды алып алайық па? Алмазды ма? Давай шағып көрейік па? Ойбай, папа, Уақыт ба... кетіп қалады ғой. Е, папа, білесің ба, оны лопатамен де ұруға болады ғой. Мына жермен кіре алмайды екенсің, иә? Жарайды, базарға барған кезде қазір отырған жоқпын. Болды, отырдым. 2 болыпты сағат. Қарап тұр, иә? Үйлер бар ма екен? Сен ана жақты қарап тұр, а сен Сағат неше болды? Сағат 3 болды. Сен ана жаққа қарап тұр, иә, сол жаққа. Мен ана жақты қарап. Үй көріп тұр, міне, көк үй. Бұнда там тұр. А, көк үй, көк, а, мен бандаждар Доктор бар. деп тұр ғой. Мхм. Лопатаңды былай ұруға дайындап тұр. Басып тұр. Былай. Мына жерден өлтіре салмаймыз ба? Ма! Таяқ жейсің мен. Анан қара, тағы бір зомби тұр. Ой, сен оянғанша біз сені өлтіріп қоямыз. Ой. Папа, от неме, мынаны жақпайық. Мен сенің Жақпаймын. артына отырып алам да кетеміз тіккінші. Оларды алып па? Қалай? Зомбиларды ала сал. Папа, анау алына ма? Алынбайды екен ана свеча. Так, мен алсам зомби. Тоқтай тұр. Бір дауыс естідім бе? Уә деген. Сыртта жүрген шығар. Ой, сыртта жүр екен. Папа, сыртта жүр екен, мынаны қара. Оянып кетіпті. Үйдің артынан келген шығар ол. Мен хпым аз қалды. Бетің сылып кететін сияқты. Иә. Орындықты өзім ала салам. Базарға барған кезде Орындық жана ма, жанбайды, иә? Жанады, но жақпаймын мен, өйткені мен соған отырып аламын да кетем. Сен базарға барған кезде қоямын. Оп, полный болды ғой почти. Кеттік онда. Кеттік. Сағат 8 болып, папа, А, бір үлгердік. сағат қалды, жетіп алайық онда базарға, иә? Иә, папа, дәл үлгердік қой пойызға кіріп. Сен хпың азайып қалды ғой. Өз толады. Мен дірілдеп тұрған жоқпын ба? Алтыннан өтіп кеттің ше. Иә. Достар, лайк басып, комментарий жазып отырайық, ұмытпайық, иә? Иә, видеоны тоқтатып қойсаңыздар болды, мені жалғастырып көре бересіздер. Иә. Біз өзіміздің пустынямызға қайда, қашан келеміз? Иә. Әлі от әлемінде жүрік. Иә. Ыстықта кеттік қой, от әлемінде жүрік. Анан қараңыздар, көрдіңіздер ма, үйлердің бәрі өртеніп жатыр. Иә. Значит, Баруға болмайды. Иә, үй түнде еще. Бүгін вероволктар келетін секілді ай, өйткені андай Домалақ. Аппақ болып тұр, домалақ. Иә. Аппақ. болса, ай, вервольфтар келеді деген сөз. А, ай, қызыл болса, осындай домалақ. А, онда вампирлер келеді деген сөз. А, ай, серый болса, онда ешкім келмейді деген сөз. Мә, біздің өміріміз жете ме? Жетеді ау деймін. Тоқтай тұрайық па? Келдік қой, папа. Келдік базаға бұйырып. Ура! Ура, база, база, база. Ана жерде бір үй бар екен. Папа, сенде 30 ақша бар екен ғой. Ол жетпейді ғой ештеңкеге. Ол бандажға или угольға жетеді ғой, папа. А, аналар келіп алыпты ғой. Мә! Осы керек саған. Ойбай! Вервольф па? Білмеймін. Мен бір үйдің ішіне кіріп кетейін. Папа, от алайын ба? От, а, менде қанша теңге тұрады екен? 10 ақ ақшаға тұрады екен, папа. Алайық па? Қайда, мен ұрып жатыр. Өй, мен не? Мен ұрып жатыр ғой. Қайда кіріп кетті? Қалай кіріп кетті анау? Ана терезеден былай қара. Новый анимациямен кіріп кетеді, қарашы. Е, сөйтіп Деп кете кіріп ма? кетеді ғой. А. Мен шыға алмай қалдым мына жерден. Апа, енді шықтым. Папа, мен артыңа қара. М? Артыңа қарашы, мына жағыңа, мына жағыңа. Әне мен, ой, ол жағыңа емес, міне. Мына жағыңа қарашы. Не, мына жаққа ма? Міне, мен ана уголь сататын жерде тұрмын ғой, сол жерге. Мә, мына жерде О, солдаттарды азайтып тастады мыналар. Көп зомби кепті, иә. Аха. Уголь алу керек жоқ. Так, мыналарды жинап алайық та. Тағы бір. Естідің ба? Қайда ол? Білмеймін, қорқам. Папа, мына жақтан естіліп тұр дауысы. А? Мына жақтан естіліп тұр. Міне, бәсе. Мына жақтан Е, мына естіліп тұр. үйде ғой деймін, папа. Айттым ғой, папа, мына жақтан. Мына жаққа барып едім. Сразу. Вервольфтың дауысы анау. Е? Папа, әне вервольф жүр. Ішінде жүр ма? Міне, көрдің бе? Е, е. Ішінде Бәсе, жүр ма? Ол өлтіріп салмай ма бізді? білмеймін. Аналар Қайда? неге атпайды? Ол неге күндіз де жүре беретін болған ба вервольфтар? Күндіз де жүре береді олар. Өлтіріп көрейік па? Қайда жүр? Әне, ана жақта жүр. Бірақ өлтірмей ақ қояйықшы, кете салайықшы қазір. Кетіп қалғанда бізге от салу керек қой. Мен зомби бар ғой. Кетпейді ол. Бес зомби бар менде. Екеуміз жабылып ұрсақ, өлтіріп алатын шығармыз. А, өліп қаламыз, папа. Оның күші көп. Папа, көп қой менде зомби. Ой, ананы қара. Неме алғансың? Ой, мен ана неме картинканы өлтіріп алдым. Ой, бір күн Аналар неге тоса. атпайды? А, уақыттары бітіп қалған, наверное. Иә. Папа, мен газет дұрыстап қояйын, иә? Мен бағана сөйтіп келіскем. Ойбай, енді папаның қара, ауада қатып қалыппын. М? Артына қарашы. А, болды енді. Қатты мынау. Қай жерден Папа, шығады? тез кетейік. Ана жерде сырғанап тұр ғой лестницада. Қай лестницада? Мен ана жақ көріп тұрсың ба? Міне, екі үй тұр ғой, ана ақ, соның мына жағында тұр. Байқа, папа. Шығып кетпесін. Мен жақта ма или ана жақта ма? Мен ана жақта Ана ғой. жерде жүр. Мхм. Папа, мынаны қара. Мынау істемей Екі қалды екі че-то. екі ортада жүр. Оларда патрондар жоқ қой. Не? А, молодец. А, көрініп тұр. А, тоқтап тұр ғой мынау. Бәсе. Папа, байқа, өліп қалма. Айта алмайсың ба, өліп қалған. Ху. Папа, былай ұрып, бүйтіп басып тұрсаң, адам. Иә, сөйтіп. Байқа. Ладно. Давай. Кішкене жақын. Бірақ ол анаң қарасай, қалай жүр. Сырғанақ жүр. А. Мені өлтіріп кетті. Мен де қайттым. Сен Бармай ақ қою керек еді. Так. Мен саған. А, неме неметуге болады ғой, айтпақшы, секіруге. Ойбай, байқам. Сен де саған. Келе жатқан жоқ. Мен ойлағам ғой, өлтіріп. Сағат еще 6 болды, қазір біраздан кейін түн Сен болады. Үстіне келеді ғой, сен ұрып тұра бересің. А, сен Кішкене қой. секіріп тұрған жоқсың. Кішкене пойыз алдыға берші. Не үшін? Ол маған тұра алмайды, ер ол. Өлтіріп тастайсың. Папа, сен жоқ бере берсең. Иә. Ай, сен бүйтіп. Енді не істеймін? Оны бәрібір қалай өлтіремін? Кішкене алдыға А, бер. бүйтіп едік қой, папа, ана жерде тұрып алып, бүйтіп ұрып. Иә, соны айттым. Ана үстіне шығарсың, үстінен ұрып бересің. Енді не істеймін? Келе жатыр ма? Жоқ, ана бетіне шыға. Былай мына жерімен істеуші еді ғой. Тик тик деп. Тимей тұр. А, жақсы, зомби бар. Ұр, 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 ұр. Ұр, ұр, кет, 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 кет. А! Папа, бармай ақ қою керек. Сен. Иә. Ана отқа. Отқа Ана, ұр, терезеден. Тағы, тағы. Тағы. Мен хпм аз. Мына жағында, мына жағында. Осы. Айва. Блин, достар, қойдырдайық. Достар, екеуміз өліп қалдық. Келесі жолы үшінші часть ін түсіреміз. Сіздермен болған Көзайым и Папа. Папа. Қош, сау болыңыз. Пока.